Саламатсыздар ма? Менің аты жөнім Аманжолқызы Жанна. Мен кәсіптік шет тілі пәнінің оқытушысымын. Және бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз Errors of the Good Health және To Be етістігі. Сабақтың мақсаты: студенттерге тақырып бойынша мәлімет беру, сөздік қорын кеңейту, тақырыпты әртүрлі жаттығу арқылы пысықтау. To Be етістігін түсіндіретін боламын алдағы уақытта. To Be етістігі деп отырғанымыз present simple-дағы болу етістігі, яғни I болған кезде I am, he, she, it болған кезде is қолданылады, және they, we болған кезде аны, а, to be етістігін қолданатын боламыз. Мысал келтіретін болсақ, I am Елена, I am Елена, менің атым Елена. Яғни бұл жерде to be етістігі I am. She is a singer. She is a singer. Ол әнші. Бұл жерде біздің is to be етістігіміз қолданылып тұр. Және де келесі мысал келтіретін болсақ, it is a house. It is a house. Бұл жерде it болған жағдайда есімдігімізге is to be етістігі қолданылады. She is to. She is to. Яғни she есімдігімізге to be етістігі is қолданылып тұр. Ол екіде. She is from Germany. She is from Germany. Яғни мекен жайды қай жақтан екенін білдірту мақсатында қолданылатын to be етістігі, яғни she is from Germany. Ол Германиядан. They are at home. Біз үйдеміз. They are. The sky is blue. The sky is blue. Яғни бұл жерде is to be етістігіміз қолданылып тұр. Аспан көк. The sky is blue. Affirmative. Яғни қалай to be етістігіміз қолданатынын түсіндіретін боламын. I болған кезде I am қолданыламыз. To be етістігі I am. You are. You are. Яғни you болған уақытта а to be етістігі қолданылады. He is, he болған уақытта is to be етістігіміз қолданылады. She is, she is, she болған уақытта is to be етістігі қолданылады. It is, it is. Яғни, it болған уақытта is to be етістігіміз қолданылады. We are, we are. You болған уақытта are to be етістігі қолданылады. They are. They болған уақытта are to be етістігі қолданылады. Енді жаңағы to be етістіктерімізді қайтадан еске түрейік. I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Бұл біздің to be етістігіміз қандай есімдіктер келген уақытта қалай қолданылатыны туралы түсіндірген болатынмын. I болған уақытта I am, you болған уақытта are, he, she, it болғанда is, we, you, they болғанда аны қолданыламыз. Келесі short forms, яғни to be етістігінің қысқартылған түрі, қалай жазылады, қалай оқылуы туралы түсіндіретін боламын. I am, яғни I одан кейін апостроф тұрады. You are. He is, she is, it is, it is, we are, you are, you are, they are, they are. Яғни бұл жерде to be етістігінен кейін есімдіктен кейін to be етістігі апостроф арқылы қысқартылып жазылуын, айтылуын көрсеткен болатынбыз. I am, you are, he is, she is, it is, we are, you are, they are. Келесі негатив, яғни болымсыз қалай жасалатын туралы білетін боламыз. I am not, I am not, you are not. You are not.
He is not. He is not. She is not. Бұл жерде to be етістігіміз is, есімдігіміз she, болымсыз not. It is not. It is not. We are not. We are not. You are not. You are not. They are not. They are not. Қайтадан еске түсіретін болсақ, болымсыз етістік қалай құрылады. I am not. You are not. He is not. She is not. It is not. We are not. You are not. They are not. Яғни, бұл біздің болымсыз to be етістігіміз қалай құрылған туралы білген болатынбыз. Келесі short forms. I'm not. Болымсыз to be етістігіміз қалай қысқартылған түрде жазылады. You are not. He isn't. He isn't. She isn't. She isn't. It isn't. It isn't. We aren't. We aren't. You aren't. You aren't. They aren't. They aren't. I'm not. You aren't. He isn't. She isn't. It isn't. We aren't. You aren't. They aren't. Яғни, to be етістігінің болымсыз қысқартылған сөйлемде қалай кездесетін, қалай жазылатын, қалай оқылуы туралы қарастырған болатынбыз. I'm not, you aren't, he isn't, she isn't, it isn't, we aren't, you aren't, they aren't. Interrogative. Келесі сұрақ қойған уақытта қалай to be етістігі қолданылады. I am I. Яғни, to be етістігіміз алдына шығады, одан кейін есімдік сұрақтың алдында тұрады. Are you? Are you? Is he? Is he? Is he? Is it? Is it? Are we? Are we? Are you? Are you? Are they? Are they? Are they? Алдарыңызда сіздердің сұрақ қойған уақытта төбейіміз алдына шығып, одан кейін сұрақтың алдында есімдігіміз тұрады. I am I. Are you? Is he? Is she? Is it? Are you? Are we? Are they? Бұл біздің to be етістігіміздің сұрақ қойған уақытта алдыда тұратын, яғни сұрақтың алдында тұратын біздің сөйлемде келген уақытта қарастырдық. Келесі short answer, affirmative. Яғни сұрақ қойылған уақытта біз қалай жауап береміз to be-ді қолдану арқылы. Yes, I am. Yes, you are. Yes, he is. Yes, she is. Yes, it is. Yes, we are. Yes, you are. Yes, they are. Яғни, біздің сұрақ қойылған уақытта қалай жауап беретініміз туралы қарастырған болатынбыз. No, I'm not. Болымсыз, енді болымсыз сұрақ болған уақытта қалай қарастырады екеміз. No, I'm not. No, you aren't. No, he isn't. No, she isn't. No, it isn't. No, we aren't. No, you aren't. No, they aren't. Яғни, бізде бұл
сұрақ келген уақытта қалай жауап беретініміз. Енді бірнеше мысал. Зейкат. Зейкат is one the soul. Яғни, бұл жерде бұл мысық диванда отыр. Келесі. Is it a forest? No, it isn't. Бұл жерде isn't қолданып тұр. Одан кейін, it is a park. Бұл парк. Келесі, they are at work. Олар жұмысшылар. Бұл жерде төбе етістігіміз а. Келесі мысалға назар аударайық. She is happy. She is happy. Ол бақытты. Are they in Paris? Are they in Paris? Сіз Парижде болдыңыз ба? He isn't a worker. He is a doctor. Бұл жұмысшы емес. Бұл дәрігер. Are they at school? Yes, they are. Сіздер мектептесіздер ме? Иә, біз мектептеміз. He is sad. Ол көңілсіз. She is six. Ол алтыда. They are in the park. Олар паркте. They are in the park. Төбе етістігін қайтадан еске түсіретін болсақ, I болған уақытта I am, he, she, it болғанда is, we, they, are болған кезде a төбе етістігін қолды. Студенттерге тапсырма. Бірінші жаттығу. Мәтінді оқып, аударып, дәптерлеріңізге жазасыздар. Одан кейін өткен шақтағы сөздерді тауып жазасыздар. Одан кейін төбе етістігін табасыздар. Және де сұраққа жауап бересіздер мәтін бойынша. Осымен сабағымыз аяқталды.